Утилизациялық ғалымды өзгерсіз қалдырудың негізгі себебі отандық өндірісті дамыту, сонымен бірге қоршаған ортаны қорғау. Қазір утилизациялық ғалымнан түскен қаражат 700 миллиард теңгеден асады. Бұл ақша ауыл және орман шаруашылықтарына техника сатып алудан бастап, қоқыс зауыттарын салуға дейін жұмсалмақ. Мақсаты жалпы мейлінше кең таралған қауіпті қоршаған ортаға әсер ететін қалдықтарды жинау, оны тасымалдау, утилизациялау бағытындағы пегі шығындардың покрывать ету бағытында қаралған. Олар дегеніміз қаптамалар, электронды қалдықтар, көлік құралдары, аккумуляторлар, мотор майлары, басқа да тауарлар.